Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарды екі айдың ішінде жаңа баспаналарға қоныстырамыз деген Садовое ауылы әкімінің уәдесі әдірем қалды. Ондағы тасқын суы шайып, орнына салынуы тиіс үйлердің құрылысы тұралап тұр. Көктемгі су тасқынынан зардап шеккендерге баспана салу қосымша қаражатты талап етуде. Бұл өз кезегінде облыс бойынша қарқынды жүріп жатқан өзге құрылыстарға бөгет тұрғызуы мүмкін. Бүгін барша мұсылманның жыл бойы күткен қасиетті қадір түні. Бұл күні әр адам мешітте немесе үйінде күн батқаннан таң атқанша ізгі тілектер тілейді. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарды екі айдың ішінде жаңа баспаналарға қоныстырамыз деген Садовое ауылы әкімінің уәдесі әдірем қалды. Мұндағы тасқын суы шайып, орнына салынуы тиіс үйлердің құрылысы тұралап тұр. Өйткені құрылыс жұмыстарына бюджеттен бөлінген қаржы жетпей қалған. Кесірінен 39 отбасы далада қаңғып жүр. Ол мұнда туып өскен бала ғой. Мен квартирам зачем сносили? Мен оны сұрадым ба? Ол неге керек еді? Тышқандар мен егеу құйрықтарға толған мына гараж Султановтар отбасының тұрғылықты жеріне айналған. Тасқыннан басындағы бір баспаналарынан айырылған жанұя екі айдан бері сыз тартқан нысанда тұруға мәжбүрміз дейді. Өйткені билік өкілдері уәде еткен үйінің ірге тасы әлі қаланбапты. Мына тышқан, маса, шыбын бәрі мына атырауы қараңдаршы. Бәрін асап шығам, күнде атырау кетірем де салам. Атом алар мен жеп қояды қырыстар. Мал қора тіпті есік алдындағы ескі жиһаздарда түнеп жүрген тағы 30-дан астам отбасы бар. Сұрақ сол, баспанасыз қалғандардың көбі тіршілік амалын бала шағасымен бірге жасап жүр. Суға кеткен дүниелер үшін билік өкілдерінің тиін тебеніне де көнген халық өзімізге қол жұмсауға да аз қалды дейді. Потому что деваться нам некуда. Устали мы от этого. Каждый раз, как приедут, аким области, аким района, все приезжают, обещают, обещают, но ничто не выполняется. Қалтадарына салып ұстап отыр. Ол ұстап отырған ақшаны халыққа қарамағанда оның жегенін бізге не пайдасы бар? Контрда тоңған жоқ ол. Бала шағасы шулаған жоқ, малы шулаған жоқ. Өзі ішіп, өзі жеп, тойып жатыр. Ал жаңа баспаналарды екі айдың ішінде салуды уәде еткен басшылар сүрілген 19 үйдің тек 5-еуінің ғана ірге тасы құйылғанын айтады. Құрылысты бюджеттің ақшасы мердігерлерге жетпей қалғанынан қарқындата алмапты. Ал екі апта ішінде шешімін таппаған қаражат мәселесін бір-екі күнде қатырамыз дегеннен таймады. Алдымен әкімі келіп кетті. Сол подрядчиктермен кездесті. Айтты, бір-екі күн ішінде ақша түседі деп. Оннан асқан үйлердің ірге тасы құйылмаған Садовое ауылында құрылыс материалдарының жеткізілмеуінен тұруға қауіпсіз деген үйлердің қайта жөндеу жұмыстары да тұралап тұр. Сондықтан көпшілік мердігерлерге ақша бөлінбейінше азынаған үйлерде өмір сүруде. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі су тасқынынан зардап шеккендерге баспана салу қосымша қаражатты талап етуде. Бұл өз кезегінде облыс бойынша қарқынды жүріп жатқан өзге құрылыстарға бөгет туғызуы мүмкін. Дегенмен құрылыс басқармасы басшылығының мәлімдеуі бойынша күзге қарай әлеуметтік маңызы бар 45 нысан қолданысқа берілмек. Олардың арасында балабақшалар, білім беру мекемелері бар. Финансовое положение достаточно сложное. Жалпы әлеуметтік маңызы бар нысандарға республикалық бюджеттен 15 миллиардтан астам, ал облыстық бюджеттен 2,5 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Оның ішінде 7 миллиардтан астамы әлеуметтік мәдени құрылыстарға жаратылған көрінеді. Бұл жолы тапсырыс беруші мекеме қалалық құрылыс басқармасы болып отыр. Ақшаның қалған бөлігін аудандар мен қалаларда тұрғын үй салу, моноқалаларды дамыту жұмыстарына жұмсалатын болады. Бірінші жарты жылдық бойынша құрылыс басқармасы 2 миллиард 612 миллион теңгенің игерілгендігін айтады. Ағымдағы жылы 45 нысанның құрылысы қолға алынған, оның ішінде 4-еуінің ғана жұмысы келесі жылға қалдырылып отыр. Өткен жылы барлығы 23 нысан бой көтерсе, оның 14-і пайдалануға беріліп, 9-ы 2015 жылға қалдырылған болатын. Алдағы уақытта Жезқазған және Балқаш қалаларында жаңа балабақшалар мен Бүркітті, Құрма, Өспен, Баймырза елді мекендерінде мектептер қолданысқа беріледі. Көктемгі су тасқынының шығынына қарамастан, тамыз айында екі орта білім беру ордасының құрылысы аяқталмақ. Айта кету керек, өткен жылмен салыстырғанда биылғы жылғы құрылыс жұмысының көлемі 60%-ға артқан. Алғашқы жарты жылдықта құрылыс жұмысы аяқталған телефондандыру нысаны пайдалануға берілді. Ал қалған 40 шақты ғимараттың салынуы жыл соңына дейін бітеді деп жоспарлануда.
Сонымен қатар облыстық бюджет есебінен өздігінен жүре алмайтын балаларға арналған мектеп-интернат үйінің құрылысы да қамтылған. Бұл 320 миллион теңге қаржыны құрайды. Алайда бюджеттен қосымша қаржы алынғандықтан бұл жұмыс кейінге шегерілді. Енді құрылыс жұмысының аяқталуы үшін 70 миллионнан астам қаржы керек. Осылайша қаламыздағы бір көп салалы балалар ауруханасы мен елді мекендердегі 27 дәрігерлік амбулатория құрылысының жұмысы жыл соңына дейін созылмақ. Бұл құрылыстардың біразы тікелей республикалық бюджеттен қаржыландырылады. И управление строительства держать на контроле завершение строительства котельной. Құрылыс басқармасына берілетін тапсырма жылу қазандықтарын жөндеп салуды бақылауда ұстап, жылу маусымы басталғанға дейін аяқтау. Осылайша қызыл талқыға түскен нысандардың құрылысы әртүрлі нәтиже көрсетіп отыр. Көктемгі су тасқынының кесірінен кейбір құрылыс жұмыстары уақытында аяқталмауы да мүмкін. Алайда жағдайды тұрақтандырып, жоспар дер кезінде орындалу үшін мемлекеттік қызметкерлер тіпті өз жалақыларынан да ақша аударған көрінеді. Мир Өртбалкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін барша мұсылманның жыл бойы күткен қасиетті қадір түні. Бұл күні әр адам мешітте немесе үйінде күн батқаннан таң атқанша ізгі тілектер тілейді. Мың айдан да қайырлы деп есептелетін осынау мерекені жамағат ораза айының 27-сі күні қарсы алуда. Сонымен қатар қасиетті уақытта облыс әкімі облыстық орталық мешітте ораза ұстағандарға ауызашар бермек. Мұсылмандардың ұғымынша алғашқы Құран аяттар осы қадір түнде түскен. Сондай ақ бұл уақытта бар әлемде болатын бір жылдық тағдыр жазылады. Осы түннің игілігі 83 жылға татитын аса қастерлі мезгіл деп есептеледі. Бұл кеште барлық періштелер жерге түсіп, әрбір дұға тілекті Құдайға жеткізеді деп түсінеді. Осы уақытта бар періште жерге түсетіндіктен жер беті оларға тар болып сезіледі екен дейді облыстық мешіттің имамдары. Осы түнде Алла Тағала дейді, бүкіл құлдарынан, қалалармен не болатын бәрін бір жылға, келесі жылға қадірін көшейін, тағдырын шешеді дейді. Қалалармен, адамдармен не болатын, жәбірейіл періштеге дейді. Жауын, су, жаңағы ненікін, Исраил періштеге дейді. Және өлім, ажалдың періштелі дәптері, кем Азраил періштеге беріледі дейді. Осы бір жылда не болатын болса, осы қадірін шешіледі дейді Алла Тағала. Және шешіп, періштеге дәптерін береді дейді. Қадір түні оразаның 27-ші күні деп белгіленгенмен, Рамазанның соңғы 10 күннің тақ күндерін күзету қажет. Қадір түнінде дала тыныш, табиғат та ерекше жанға жайлы болып сезіледі екен. Бар ғаламға рахым нұры жауатын уақытта Қадір сүресін және басқа да белгіленген намаз сүре аят дұғаларды оқу керек. Жамағат пайғамбарға салауат айтып, сүннет қаза намаздарын оқыса да үлкен сауап болмақ. Түні бойы қанатқанша шынын айту керек. Құдайдан, Алла бір Алладан жаңағы кешірім сұрап, бір Алладан өзіміздің жалпы адам баласына, момын мұсылманға қандай мұқтаж керек нәрсе бар, қажет, соның барлығын сұрап қалауға тырысамыз. Және де елімізге, жерімізге, халқымызға тыныштық, береке, бірлік сұрау ол бірінші кезекте. Қала тұрғындарынан қадір түнін қалай күзететіндер жайында, қандай амал қылатындарына сауалнама жүргізген едік. Түсірілім барысында жылдан жылға иманға бет бұрып келе жатқан жандардың қатары көбейіп келе жатқаны байқалды. Отбасымызбен отырып, Алладан жақсылық тілеп, отанымыз ашық аспан болсын, ешсе балашан қызын көріп, Алладан тілейміз. Қадір күнін дұға тілеп, таң атқанша отырамыз, Аллаға намаз оқимыз, Құран оқимыз, дұға сұраймыз иншаллах. Осы отбасымызға, осы бүкіл халқымызға тыныштық берсін деп. Тілегімізді тілеп, Аллаға дұға қылып, осы күні періштелердің барлығы жерге түседі дейді ғой. Содан Аллаға тілеп, жақсылық тілеп, баршаны халқымыз аман болсын, жеріміз аман болсын деп тілеп отырамыз. Қадір түнінің құрметіне орай аймақ басшысы да облыстық мешітте ораза тұтқандарға ауызашар бермек. Сонымен қатар түні бойы мешітте ғибадат жасап, дұға тілек тілеген жандар таң ата мешітте сәресін ішеді. Бұл жағдай қасиетті түнде жылдағы дәстүрге айналған. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Француздар Қарағандыда қоқыс өңдейтін зауыт салуды жоспарлап отыр. Жергілікті билік пен кәсіпкерлер қызығушылық танытса, үлкен жоба қолға алынбақ. Ветен инженеринг компаниясының өкілі облыстық кәсіпкерлер палатасында өз жобасын ұсынды. Ендігі жұмыс қарағандылық кәсіпкерлердің іскерлігіне байланысты.
Жоба менеджерінің айтуынша, Бетен инженеринг компаниясы қоқыс өңдеу зауыттарын Мексика, Испания, Германияда салған. Компанияның бұл салада үлкен тәжірибесі бар. Егер де зауыт салынса, улы газдар мен ауыр металдар тұрмыстық қалдықтарды бәрінде қайта өңдеп қажетке жаратуға болады. Қарағанды өңірі өндірістік кәсіпорындардың шоғырланған орталығы. Осында өндірістік және тұрмыстық қалдықтардың шамадан тыс көптігі экологиялық талаптардың өрескел бұзылуына әкеп соқтыруда. Но у нас уже есть. Біздің кәсіпорын жұмыс тәжірибесінде қоқыс қалдықтары шыны, пластмасса, қағаз, батарейкалар жеке контейнерлерге жиналып, тиісті орындарға жеткізіледі. Оған тұрғындардың өздері де атсалысады. Бұл жоба экологияның тазаруына ықпал жасағандықтан қарағандылықтар үшін өте тиімді жоба. Француздар Қазақстанда Ерементауда жел электр станциясын текелде биомасса кәсіпорнын салған. Енді бұл зауытты салуда өзекті уақыт талабы болып отыр. Әзірге қарағандылықтар өз ұсыныстарын ұсынуда. Кәсіпорын жұмысын жүргізуге еліміздің банктері де келісім берген. Алайда жаңа жоба бірнеше жылдан бері айтылып келе жатқанмен қомақты қаржыны талап ететіндіктен кейінге шегеріліп келеді. Біздегі бірден бір өндіріс қалдығы генератор газы. Ол ауаға тарағанда біраз экологиялық талаптарды бұзады. Сіздердің компанияларыңызбен осында улы газды өндесек, жақсы болар еді. Қарағандыда төбеден гептил жауып, әрі төменнен улы газдар мен ауыр металдар араласып, табиғатымыз экологиялық зардаптар орнуда. Ал осындай келеңсіздіктердің алдын алатын өндіріс және тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін кәсіпорынның салынуы уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовке сонымен қатар Қарағанды облыстық әкімдігінің бір қатар лауазымды тұлғасына қатысты іс сотқа жіберілді. Естеріңізге сала кетсек, Қарағанды облыстық прокуратурасы бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовке аса ірі көлемде пара алды. Бюджеттің 1 миллиард теңге көлемінде қарызын жымқырды. Қызмет бабын теріс пайдалана отырып, мемлекетке 1 миллиард теңге көлемінде шығын келтірді деген айып тағып отыр. Осыған байланысты экс-министр өткен жылдың қараша айында үй қамағына алынған болатын. Осы іс бойынша жалпы 23 адам жауапкершілікке тартылмақ. Аталмыш мәселеге байланысты облыстық сот ғимаратында ертең ақпараттық брифинг өтеді. Ресей және Германияның білікті дәрігерлері өз тәжірибелерімен бөлісуде. Екі күн бойы шетелдік мамандар қарағандылық әріптестеріне шеберлік сабақтарын өткізіп, тізеге және табанға жасалынатын ота түрлерін көрсетті. Адамның ең негізгі тірек қимыл жүйесінің құрылысы қанша мықты болса, оған жасалынатын отада соншалықты маңызды. Болашақта көрсетілетін қызмет түрлерінің саны мен сапасын ұлғайтып, жаңа ота түрлерін енгізу клиниканың негізгі бағыттарының бірі. Тәжірибе алмасу жұмыстары осының айғағы. Аймағымыздың ақ халаттылары дәрігерлеріміздің біліктілігін арттыра отырып, дертіне шипа іздеген науқастардың ауруына араша болу басты мақсатымыз дегенді айтады. Осында біз бір операциясы бір айда шықтым, бір мышылықтының протезде жасауын, және екінші маман ол таванға операция жасайды, со тавандың маманы. Со кейбір бізге қызықты нәрселерді көрсетуге келді. Отан қорғаушылар ант қабылдады. Ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығындағы 65-05 әскери бөлімінде салтанатты түрде әскери ант қабылдау рәсімі өтті. Әскери шараға офицерлер, ардагерлер және еліміздің әр өңірінен келген сарбаздардың ата-аналары қатысты. Кешегі әскерге шақырушылар бүгін ресми түрде сарбаз атанды. Әскер сапына қосылып жатқан жастардың отан қорғауға деген ықыласы ерекше. Мұны жауынгерлердің ант мәтінінің терең сезіне оқығанынан байқауға болады. Ұлттық ұланның қатарына қосылғандарын зор мақтанышпен айтқан сарбаздар әскери өмірдің қызығы мен қиыншылығын көтеруге дайын екендіктерін жеткізді. Мен осынша уақыттан бері әскерге келуді армандадым. Келдім, осы әскери 65-05 әскери бөлімінде қызмет атқарып жатырмын. Бізде барлығы жақсы, барлық сарбаздардың атынан антты отанға адал қызмет етуге ант етеміз. Әскер қатарына қабылданған сарбаздардың ата-аналарының қуанышында шек жоқ. Олар ел тыныштығын қорғайтын, бейбітшілігін сақтайтын жігіттерге үлкен сенім білдірді. Әрбір қоғамның азаматы өмірге келгеннен кейін ер жігіт боп, біздің отанымызды қорғауға, жеріміз, еліміз үшін күресуге қашанда әзір екендерін білдіріп, балаларымыздың осындай алдымызда көрініп тұрғанына өте қатты қуаныштымын. Биыл 65-05 әскери бөлімінде 449 сарбаз отан алдындағы борыштарын өтейтін болады. Олар еліміздің ішкі тәртібімен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етпек.
Қоғамдық белсенділер мүгедектер мәселесіне үлкен көңіл аударуға жеттілігін айтады. Осыған орай қаламызда біз әр түрліміз, бірақ біз доспыз атты акция өтті. Шара Ақбота адамы мүмкіншілігі шектелген балалар мен жасөспірімдерді қолдау орталығының мұрындық болуымен ұйымдастырылып отыр. Ақбота қоғамдық бірлестігі биыл 11-ші мәрте өткен қоғамдық идеялар мен жобалар жәрмеңкесінде жүлдегер атанды. Бұл бірлестік мүмкіншілігі шектеулі балаларға қолдау көрсетумен қатар, олардың шығармашылық қабілетін айқындауға көмектеседі. Акцияға 30-ға жуық мүмкіндігі шектеулі балалар мен еріктілер тартылған екен. Мұндай концерттерді өткізу өте маңызды, себебі біз дайындық барысында балаларға адамдардың бір-біріне толеранттылық, яғни төзімділік таныту керек екендігін айттық. Тіпті бүгін көрсетілген нөмірлердің өзі осы идеяны ұғындырады деген ойдамын. Айта кету керек, шара «Ізгілік жолы» жобасының аясында ұйымдастырылды. Бұл акция түрлі жастағы, әр түрлі қабілет пен мүмкіншілікке ие балалар мен ересектерді толеранттықты насихаттауда жұмылдырды. Алға қойған жоспарларымыз көп. Жыл сайын мектепке жол акциясын өткіземіз. Қолымыздан келгенше мүгедек балалар мен жасөспірімдерге көмек береміз. Колледж және жоғарғы оқу орындарымен бірлесіп қоғамдық маңызы үлкен іс-шаралар ұйымдастырып тұруға тырысамыз. Саябақта өткен мұндай іс-шаралар қаламызда көбірек өткізілу қажет дейді орталық жетекшісі. Себебі олар балаларды жастайынан адамгершілікке тәрбиелейді. Айдана Сесенбек, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық шенеуніктер велосипедті тізгіндеді. Ару Астананың туған күнін олар осылай құттықтағысы келіпті. Кәдімгі жарыстан өзгерек өткен бұл шеруге атқамінерлер өздері ұсыныс білдірген. Ару Астананы құттықтап спорт жанашыры екендіктерін аңғартты. Тәуелсіздік алаңынан бастау алған шеру қатысушылары қаланың орталық көшелерінде зулай жүрді. Соңғы мәре республика даңғылы болды. Өңіріміздегі тұрғындар бұл мерекеге қатты дайындалған. Велосипед тізгіндегендердің арасында жастар басым. Оларды қолдап жүрген биші топтарды алдарына жан салмады. Мемлекеттік қызметкерлердің дені сау, көңілі тоқ, халыққа адал қызмет ету үшін спортпен шұғылдану керек. Олардың жұмысқа деген ынтасы арта түсу керек. Сол мақсатта шеруге қатысқандар қуантады. Қарағандылық Шахтер қолда бар жеңістен айырылып қалды. Футболдан Қазақстан чемпионатының 20-шы турында Атыраумен кездескен кеншілер соңғы минуттарда гол жіберіп тең нәтижені қанағат тұтты. Кезекті айналымнан кейін қарағандылық ұжым турнирлық кестеде соңғы орынға орналасты. Ойынның алғашқы бөлігі алма кезек шабуылға толы болғанымен нәтиже шықпады. Бұл ойында жеңіске жету қос ұжым үшін де өте маңызды, себебі Атыраудың көзі деген алғашқы үштік болса, кеншілер турнирлік кеседегі соңғы орынға түсіп қалмау үшін жанталасты. Есепті екінші таймда Шахтер ойыншылары ашты. Бұрыштамадан көтерілген допқа бірінші болып жеткен Никола Васильевич кеншілерді алдыға шығарды. Дегенмен қарағандылық жанкүйерлердің қуанышы ұзаққа созылмады. Қақпа маңындағы жанталас жағдайдың бірінде қарсыластарын жартылай қорғаушы Эсаме есепті теңестірді. Бүгінгі нәтиже дұрыс емес. Себебі біздер деген кестеде артта келе жатыр. Бізде әр неде, әр ойынға ұтысқа ойнау керекпіз себебі. Соңғы минуттарда жіберіп қойдық енді. Құдайдың қалауынша футбол ондай болады. Кейде ұтыламыз, кейде ұтамыз. Басқа ештеңе істей алмадық енді. Ұтуға да болатын еді негізі. Тең есеп екі команданың да көңілінен шықпағаны анық. Кездесу соңында Атырау футбол командасының бас жаттықтырушысы Владимир Никитенко өз шәкірттерінің қисынсыз ойынын сынға алды. К сожалению, со стандарта пропустили гол. Ойламаған жерде өз қақпамызға гол жіберіп алдық. Жігіттер намысқа тырысып есепті теңестірді. Тағы бір гол салуға болушы еді. Үш ұпайдан айырылып қалғанымыз өкінішті әрине. Кезекті турдан кейін кеншілер құрамасы турнирлік кестедегі соңғы орынға қайта оралды. Ал өз алаңындағы кезекті ойында Шахтер Таразды қабылдайтын болады. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.